Сайлау тонап кетті ғой. Астапыралла. Сайлауды тонап кетті? Сайлау тонап кеткен. Қалай? Кәдімгідей полный тонап кеткен. Ой, сонда не, мен берген даусым жоқ па? Мен кеше барып дауыс берген даусым жоқ болса да соны алып кетіп қалған ба? Тек сенің даусыңды алып те қалғанын қойыпты. Бәрін алған шығар. Айттым ғой сізге, көке. Бармай ақ қоя салайыншы сайлауға дедім. Дауыс бермей ақ қояйыншы деп едім. Болмайды, сен бермесең, сен барма, анау барма, сонда елдің ертеңі не болады деп. Бұл тарихи сәт, бұл мереке деп таңғы 6-да тұрғызып алып, бәріміздің қолымызға гүл беріп, үйректің балапандары сияқты біріміз артымыздан біріміз барып бүйтіп беріп қайттық. Ал не болды, мен даусым қайда? Ал мен даусым қайда? Мен қайдан білейін? Не айтып жатсыздар өзі? Сен емес па миды ашытып отқан? Сіздер түсінбегенсіздер ғой. Сайлаудың үйін тонап кеткен деймін. Үйін? Үйін. Үйін? Үйін. Үйінде ме? Иә. Ой, сайлау ноябрьдің 20-сы болды ғой. Иә? Қалай үйінде тонап кетеді? Үйін. 6 ай бұрын тонап кеткен ба? Сонда мен дауысым бермей жатып әкетіп қалған ба, менің даусымды да?